12 жасқа толған балаларға арналған. Қадірлі қалайық. Бүгінгі білім ордасының 50 жылдық мерекесіне біз сәті түсіп қатынасып отырмыз. Мерекесі құтты болсын. Осыған кіріп айтқанда маңдайда кіреберісте елге белгілі азамат Маңғыстаудың біртуар азаматы Нұрлықан Бекбосынов ағамыздың барельеф суретін көрдік. Мен енді дәмдес інісі ретінде тұрып дұға жасадым. Себебі ол кісінің басына барып жата алмауымыз мүмкін. Алла қабыл еткей деген тілегім бар. Жиналған көпшілікке жасап жатқан сөз бен саздың ерекше бағдарламасына қатты риза болдым. Ризашылығымды айта кеткім келеді. Алла өнерлерін үстей берсін. Бұл адам Бекбосынов Нұрлықан ағамыз есімі де тамаша қойылған. Әрине Темірхан Медетбектің өлеңінде бар, қиын тағдырлы азамат болды деген. Ол қазақтың көпшілігінде болған. Біз 87 жылдан бері мен 40 жаста едім. Бейне ауданынан осы өзен қаласында ашылып жатқан жаңа совхозға директор болып келдім. Мені коммунист ретінде жылы қабылдап арғы берге білетіндерін айтып қош көрді. Жұмысқа кірістік. Ол кісі өзен жаңа өзен қаласының бірінші хатшысы. Мен айқын көмектерін байқап отырдым. Себебі бұл сынуля дейді ғой, бұрынғы бір контор зеленое хозяйство дегеннің теплицасы мен конторы бар жерде совхоздың орталығын құрдық. Бұл деген сөз малды өсіру, көкөніс, барлық ауыл шаруашылық өнімдерін мұнайшыларға осы жерден тауып беру деген сөз. Мен соған тәуекел етіп келдім. Себебі мен жаңағыдай жақсы көмектің болатынына біртүрлі сенім болды. Ендігі сәт айтайын дегенім, бұл кісі бір жылдан кейін өте жоғары должностьқа кетті. Маңғыстау мұнай газының бас директоры. Маңғыстау мұнай газының бас директоры деген сөз бұл бүткіл Маңғыстауда өндірілетін мұнай. Тек Жаңаөзен қаласы емес, мұнда Қаражабас, Қаламқас, Жетібай барлық өңір бар. Осы үш жылдың ішінде өте біліктілікпен басқарып мұнайдың тасқыны артты. Ол енді көпшілік халық білетін шаруа. Ерекше бір көрінісі бұл кісі. Әр айда өтетін директорлар кеңесіне мені совхоздың директоры ретінде шақырып отыр. Және қанша жағдай өсіп жатыр, қалай азық түлікпен қамтимыз, ақылдасып бағыт беріп отырады деп. Алдына жарылғап адам иман байлығын берсін. Ағырыс жеңгеміз балдарды бәрін көрдік. Енді бұлар бір қазақ еліндегі үлгілі семья деп ойлаймын. Ал азамат бұндай ардагер елде жалғасын таба берсе деген тілегім бар. Жақында ғана құрылған бір 2-3 айдың жүзі болған Нұрсұлтан Есенов дейтін күйші жетекшілік ететін нар ату күйшілер тобы бастайды. Қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Қызылтөбе ауылдық мәдениет үйінің өнерпаздары, жас талаптар.
Assalamualaikum kazak eli, kadirmenli kurmetti önersüyer ağayındar. Маңғыстау Нұрлыхан Бекболсынов атындағы Маңғыстау энергетикалық колледжінің 50 жылдығына орай Маңғыстау телеарнасындағы сөз бен саз бағдарламасының 74-ші мерекелік шарасын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Енді осы шараны ұйымдастырудың барысында біздің өлкемізге Қазақстан Республикасының түкпір-түкпірінен, соның ішінде Астана қаласынан, Батыс Қазақстан облысы Орал қаласынан, Қызылорда облысы Арал қаласынан, Алматыдан арнайы қонақтар келіп жатыр. Ендеше біз осы колледждің 50 жылдық тарихында алтын әріппен жазылған басшыларын сіздерге таныстырайын деп тұрмыз. Ең бірінші 1972 және 87 жылдардың аралығында Маңғыстау энергетикалық колледжінің директоры болған Шеремейсов Александр Григоровичтің құрметіне бір қол соғып қошемет көрсетіп қояйық. Одан кейінгі 1987-1989 жылдары директорлық қызмет атқарған Барышников Анатолий Сергеевичтің құрметіне де бір құрмет көрсетіп қояйық, қошемет соғып қойыңыздар. Және сонымен бірге 1989 және 1992 жылдар аралығында Маңғыстау энергетикалық колледжінде басшылық қызмет атқарған Шушаков Марат Түркменбаевичтің құрметіне қошемет көрсетіп қояйық. Ол кісі қатыса алмайды, ал ол кісінің орнына Шушакова Асыл ханым қатысып отыр. Қошемет деп сахнаға қарай шақырамыз. Бар ма Асыл апайымыз? Туған қарындасы. Бар ма? Және сонымен бірге 1992 және 2019 жылдар аралығында ұзақ жылдар басшылық қызмет атқарған Ибраев Бейбіт Тахиевич және оның жолдасы, жұбайы Жұмағалиева Индира Таумышқызы арнайы Астана қаласына келіп отыр. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Сіздерді аямаңыздар ағай. Және сонымен бірге 2019 және 2020 жылдары Маңғыстау энергетикалық колледжін басқарған Қараубаева Ақшолпан Закарияқызы. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Және 2022 жылдан бастап директорлық қызмет атқарып жатқан Жұмағали Айнагүл Көшкінбайқызын ортаға шақырамыз. Және біздің құрметті қонағымыз Маңғыстау облыстық білім басқармасының кәсіптік техникалық бөлімінің басшысы Сармузина Жәния Оңалбайқызы. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Және осы энергетикалық колледждің тарихында бірнеше жыл 20 жылға жуық орынбасар қызметін атқарған жалғыз құрмет орденінің иегері Маденова Райса Иванқызы, қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Қызыл кілеммен. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Гүл шоғын. Қоямыз және оң жақтан жайғаса берсеңіз болады. Және сонымен бірге Нұрлыхан Бекболсынов біраз жылдар қызмет атқарған Жаңаөзен қаласы туралы бұл жерде айтпай кетуге болмайды. Ендеше Жаңаөзен қалалық мәдениет бөлімінен Гүлайым Азан келіп отыр. Қол соғып қошемет көрсетіп қойыңыздар. Сонымен бірге бүгінгі біздің мерекелік шарамызда әдемі әндері, жақсы күйлері, тамаша жырлары орындалатын авторлармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қаржаубай Рейінбайұлы, Жаңаөзен қаласының құрметті азаматы, ақын шежіреші. Және Нұрлыхан Бекболсовтың туған жерінен келіп отырған ақын Нұрхат Оразов. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Маңғыстау ауданы Жыңғылды ауылы Қаратаудың етегінен келген ақын қазаққа қошемет көрсетіп қойыңыздар. Және сонымен бірге Қазақстанда белгілі журналист, атамыз туралы бірнеше жырлардың авторы Үміт Жәлеке, Маңғыстау газеті. Қошемет, құрмет ақын апамызға.
Және бүгінгі мерекелік концертте әдемі ән шырқайтын Қазақстанға белгілі әнші Жаңаөзен қаласынан Махбуза Шоманова келіп отыр. Және керемет талантты әнші Бүркіт Елбаев сахнаға қарай келсін. Сонымен бірге Жаңаөзен қаласынан арнайы келіп отырған әнші Бектас Гилаш. Және біздің ең құрметті қонақтарымыздың бірі Құмкөлдегі мұнайдың ашылуына Нұрлыхан Бекболсыновтың үлесі болғандықтан біз арнайы Қызылорда облысынан әнші шақырдық. Белгілі жыршы Айбек Тәңірбергеновтің шәкірті Қызылорда облысы Арал қаласынан арнайы келіп отырған біздің құрметті қонағымыз Күмісбек Айжарғұлы. Қызылорда сыр елі. Енді біздің жанымызда бірнеше құрметті қонақтарымыз бар. Дегенмен менің атап өтуге тиісті осы кісілер еді. Қалып қойған кісілер болса кешірім сұраймын. Және ең басты құрметті қонағымыз Қазақ мұнайының, Маңғыстау мұнайының ардагері атасы Нұрлыхан Бекболсовтың арнайы мерекелік шарасына арналған концертте әні, жыры, күйі орындалатын композитор, ақын, балалар жазушысы, халықаралық алаш сыйлығының иегері Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Көмек Ыбырайұлы. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Сахнаға қарай келіңіз. Көмек Ыбырайұлы, қошемет көрсетіп қояйық. Және сонымен бірге Нұрлыхан Бекболсыновтың тумаластарын атамас бұрын мен ең бірінші Нұрлыхан атамыздың ұлын ортаға шақырайын деп отырмын. Батыс Қазақстан облысы Ақжайықтың жағасынан Орал қаласынан Бекболсынов Нұрсұлтан Нұрлыханұлы келіп жатыр. Қошемет көрсетіп қойыңыздар. Және сонымен бірге ақ жаулық тартқан аналарымыз Нұрлыхан Бекболсыновтың туыстары. Қошемет көрсетіп қояйық сіздерді. Әжелерімізді сахнаға қарай шақырамыз. Ал қошемет таямаңыздар. Туыстар қайда? Ал қошемет көрсетіп қойыңыздар. Барлық Маңғыстаудың колледждерінен келіп жатқан қонақтарымыз, жұмат ағай бастаған және туыстары, ұрпақтары, ағайындары, мерекелік шараға қош келдіңіздер. Нұрсұлтан, осы Нұрлыханның баласымын, жалғыз баласымын. Енді екі апам бар, қарындасым бар. Бәрдік әз Алматыда тұрады. Анамыз сол Алматыда, бәріміз біргеміз. Мен Қарашығанақ деген мекемеде істеймін, Орал жақта. Вот. Енді әкемізді еске алсақ, көп қызық нәрселерді ойға түседі. Енді бір 2011-де бір рет өзендегі оқиғаны білесіз ғой. Сол кезде маған мен шақырып отырып әңгімелескенбіз. Сонда маған айтқан, ал балам мені өзенге шақырып отыр дейді да, маған Көшербаев сол кездегі әкім. Енді барайын ба, бармайын ба, барсам не бетімен барам дегенде қолымда билік жоқ.
балдардың алдында не айтам, ертең істей алмасам ұят болады ғой деп. Бұның айтқан жауабы манағы әкімге бармаймын деген. Сол кезде де бармай қалды. Бармаған дұрыс болған сияқты, неге десең, осы өзендіктілер өліп келмесін. Қолында беретін уәдесін ұстамайтын болған соң бара алған жоқ. Сол оқиға енді кетердің алдында соны айтқан маған кезінде. Енді осы колледждің мұғалімдеріне, директоріне әсіресе көп-көп рахмет. Саз бен сөз өте керемет нәрсе екен. Өзімде Фейсбукта жазылған, жиі қарап тұрам, не болып жатыр, қандай болып жатыр дегендей. Өзімде өзімше мақтанам. Көп-көп рахмет тума туысқандарға, әкемнің жерлестеріне. Енді коллегаларына, енді көп, мысал үшін осы колледждің атын, әкемнің атына беру үшін көп жұмыс істеген манағы Аманжан Өтесенов кісілер, Герштанский, Сәуірбай ағамыз, Зейнолла ағамыз, Алшынбаев, енді Ғали Усат ағамыз, енді бұлар деген Құдай қаласа осы 50 жылдыққа келеді деп, соны нетемін енді.
да асты тау далам мені қарашы қалай сүймей өтерсің ер бекет баба аунаған жері маңғыстауым мекенім сағына шәні Маңғыстау энергетикалық колледжінің ұстазы Қымбат Жайлиева, сіздердің қошеметтеріңіз болсын. Қымбаттың орындаған әні «Түбегім» деп аталады. Музыкасын жазған Марат Ордабаев, сөзінің авторы қазаққа белгілі ақын композитор Көмек Ыбырайұлы ортамызда. Көмеке, орныңызға көтеріліп қойыңыз. Және сіздердің алдарыңызда қалық күйі салгүреңді орындаған осы мерекелік концертімізді ашып берген Мұнайлы ауданы Қызылтөбе ауылындағы Нарату домбырашылар тобы көркемдік жетекшісі Нұрсұлтан Есенов. Рахмет сіздерге. Болашақтарыңыз зор болсын, өнерде жолдарыңыз болсын. Мұнайлы ауданының өнерпаздарына және бір рахмет айтып қояйық. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, қадірлі Ақтау қаласының тұрғындары және Маңғыстау меймандары, бүгінгі салтанатты шарамызды бастауға рұқсат етіңіздер. Өздеріңізге белгілі, биыл Нұрлыхан Бекболсынов атындағы Маңғыстау энергетикалық колледжінің 50 жылдық мерейтойы аталып өткелі жатыр. Күзде болатын ұлы дүбірге бізде өзіміздің өнер шашуымызды ұсынайық деп осы колледждің басшылығының ұсынысымен Маңғыстау телеарнасымен біріге отырып, сонымен бірге тікелей эфирде Red Studio Ақтау YouTube каналының көмегімен бүгінгі сөзбен саз бағдарламасының 74-ші Құт мұнайдың қара нары атты шарамызды бастаймыз. Енді Нұрлыхан Бекболсыновтың атағы берілген колледж туралы және Нұрлыхан атамыз туралы қысқа метражды фильмге назар аударайық. Нұрлыхан Бекболсынов еңбек қызыл ту, халықтар достығы, құрмет, парасат ордендерінің және КСРО мен тәуелсіз Қазақстанның мерейтойлық 6 медалінің иегері. КСРО-ның құрметті мұнайшысы, Маңғыстау облысы, Ақтау және Жаңаөзен қалаларының құрметті азаматы. Ол 1937 жылдың 23 ақпанында Гурьев облысы, Есбол ауданы, Зеленый кентінде дүниеге келген. Әкесі Бекболсын Өтеуұлы 1943 жылы Ұлы Отан соғысында ерлікпен қаза тапқан. Анасы Мұңсыз Қалдыбайқызы ерінен ерте айырылса да адал еңбек етіп, бала шағасын өз күшімен қатарға қосқан батыр ана. Нұрлыхан Бекболсынов 1955 жылы Атырау қаласында орта мектепті тәмамдаған соң Атырау мұнай техникумына оқуға түседі. Техникумды бітірген соң еңбек жолын Маңғыстау мұнай өндірістік бірлестігінде бұрғылаушы моторист болып бастаған. 1958-1964 жылдары Маңғыстау мұнай газ барлау ұжымында бұрғылаушы, жабдықтау жөніндегі шебер, механикалық цехтің бастығы, трест бас механигінің орынбасары сияқты қызметтерді атқарып, еңбекте кәсіби шыңдалу жолынан өткен. 1961 жылы 6 шілдеде Маңғыстау облысы Жетібай ауылындағы бірінші мұнай кен орнын ашуға қатысқан. Ол 1969 жылдан бастап өндірістен қол үзбей Ресей Федерациясының Иваново қаласындағы Бүкілодақтық энергетика институтын инженер-энергетик мамандығы бойынша тәмамдаған. 1969-75 жылдары өзен мұнай өндірісі басқармасында 5-ші дәрежелі электрик маманы, цех бастығы, басқарманың энергетика жөніндегі бас маманы, өзен мұнай өнеркәсібі құрылғылары бірлестігінің күрделі құрылысын салу басқармасы бастығының орынбасары болған. Оған 1975 жылы әкімшілік қызмет жүктеліп,
Жармузен қалалық партия комитетінің екінші хатшысы болып тағайындалған. 1977 жылы Губкин атындағы Мәскеу мұнай химия және газ өнеркәсібі институтын инженер мұнайшы мамандығы бойынша сырттай бітіріп шыққан. 1979 жылы Мәскеудегі Кеңес одағының коммунистік партиясы орталық комитетінің қарамағындағы қоғамдық ғалымдар академиясында партия қызметкері ретінде білімін жетілдірген. Нұрлыхан Бекбосынов 1979 жылы Жаңаөзен қаласы партия комитетінің бірінші хатшысы болып тағайындалған. Осы қызметін 1987 жылға дейін атқарып, еліміздің мұнайшылар қаласы Жаңаөзен қаласының өсіп өркендеуіне, гүлденуіне өлшеусіз үлес қосқан. Сол тұстары бүгінде Жаңаөзеннің мақтанышына айналған мұнайшылардың мәдениет сарайы, спорт кешені, пионерлер сарайы, Жалын кинотеатры салынған. Қала мен қала маңындағы жолдар тегіс асфальтталған. Осы күнгі қаладағы тұрғын үй қоры, олардың әлеуметтік инфрақұрылым құрылыстары Нұрлыхан Бекбосынов бірінші хатшы болып тұрған жылдары жүзеге асырылған болатын. Сонымен қатар Жаңаөзен қаласы жанындағы Теңге кентінің өркендеуіне де зор үлес қосты. Кендірлі демалыс аймағының құрылысына, Каспий теңізінің жағасында балалар лагерінің ашылуына жетекшілік етті. 1987-92 жылдары Маңғыстау мұнай өндірістік бірлестігінің бас директоры болған. 1989 жылы КСРО жоғары кеңесіне депутаттыққа сайланған. Ал 1992-95 жылдары энергетика және табиғи ресурстар министрінің бірінші орынбасары қызметін атқарған. Осы жылдары еліміздің мұнай және газ өндіру саласының жаңа деңгейде дамуына өлшеусіз қолтаңбасын қалдырған тұлға 1995-97 жылдары мұнай-газ мемлекеттік өндірістік компаниясында бірінші вице-президент болды. 1997 жылы құрметті еңбек демалысына шықса да, кейінгі жылдары Қаражанбас мұнай-газ компаниясының бөлімшесін басқарды. Бірқатар ірі мұнай компаниялары басшыларының техника жөніндегі кеңесшісі болып қызметтерді атқарды. Осы кезеңде Ақтау қаласынан балалар ауылын салуға ықпал еткен. Өмірлік жары Ағырыс Бекімқызы ұзақ жылдар өзен мұнай бірлестігінің қаржылық басқармасын басқарған. Екеуі бір ұл, үш қыз тәрбиелеп өсірді. Ұлы Нұрсұлтан Нұрлыханұлы Алматыдағы құрылыс, сәулет және халық шаруашылығы институттарын, Лондондағы Британ қаржы экономикалық университетін үздік бітірген. Қыздары Света Нұрлыханқызы Атырау мұнай техникумын, Ғалия Бекбосынова Алматы медицина университетін, Әлия Бекбосынова Губкин атындағы Мәскеу мұнай химия және газ өнеркәсіп институтын, сонымен қатар Римдегі Италия техникалық университетінің магистратурасын аяқтаған. Құт мұнайдың қаранары Нұрлыхан Бекбосынов 2016 жылдың 31 наурызында өмірден өтті. Оның есімін мәңгі сақтау мақсатында Маңғыстау ақсақалдарының ұсынысымен 2022 жылдың 15 маусымында Ақтау қаласындағы Маңғыстау энергетикалық колледжіне Нұрлыхан Бекбосыновтың есімі берілді. Қазіргі таңда Нұрлыхан Бекбосынов атындағы Маңғыстау энергетикалық колледжінде 14 мамандық бойынша 1118 студент білім алуда. Ендеше алғашқы құттықтау сөз Маңғыстау облыстық білім басқармасының кәсіптік техникалық білім бөлімінің басшысы Сармузина және Оңалбайқызына беріледі. Қайырлы күн, құрметті кеш қонақтары, студенттер, барлық педагогтар және сонымен қатар бүгін біз осы залда көріп отырған колледжді басқарған Бейбіт Тахиевич, Индира Таумышлина, ардагер ағаларымыз, сіздерді біз бүгінгі кеште көргенімізге өте қуаныштымыз. Енді білім басқармасының басшысы негізгі жұмыстарына байланысты сіздерге дұғай-дұғай сәлем айтып жатыр, себебі қазір бізде акиматта үлкен жиналыс болуына байланысты. Енді Нұрлыхан Бекбосыновтың 22 жылы Маңғыстау энергетикалық колледжіне аты берілді. Сол жыл аты берілгеннен кейінгі уақытта міне осы келесі күз айында Маңғыстау энергетикалық колледжінің 50 жылдық мерекесі тойланайын деп отыр. Осы 50 жылдық мерекеге орай 50 шара жоспарланды. Сол 50 шара барлық уақытымен жоспарына сәйкес өтіп жатыр. Оның ішінде кәсіби бағдар жұмыстары, спорттық шаралар, Нұрлыхан Бекбосыновтың өмір жолына арналған игі шаралар, телевидениямен байланысты біріккен шаралар, бұлардың барлығы да осы 50 жылдықтың аясында өтіп жатқан негізгі шаралар. Енді біз осы сөз бен саз бағдарламасы өздеріңізге белгілі, біздің жергілікті жерімізге де көптейтін ұлт зиялыларын, қоғам қайраткерлерін ұлықтап жүрген, олардың өмір жолы, соның ішінде әнші композиторлар, жалпы мәдениет саласына, білім саласына, қоғамның салаларына өз үлесін қойып жүрген ұлы тұлғаларды дәріптеп жатырсыздар. Сіздерге көп-көп рахмет.
енді бүгін осы оқу орнының базасына арнайы келіп, осындай ұлы шара өткізіп жатқаныңызға жалпы білім саласының атынан сізге рахмет айтамыз. Енді Нұрлан Бекбосыновтың өмір жолын жаңа өздеріңіз видеодан тамашалап өттіңіздер. Бұл кісінің өмір жолында тек қана энергетик емес, жалпы мәдениет, білім саласы, балалар үйі, мәдениет ошақтарының ашылуына өзі мұрындық болып, негізгі шаралардың басқасында болғанын көріп отырмыз. Енді қоғам қайраткері, атақты энергетик мұнайшы, осы колледжге есімі берілудің өзі де бір жақсы, өте жақсы игі шара деп білем. Игі шарамыз әр уақытта әр біздің тәрбиелеуші ұрпағымыздың жүрегіне жетіп, ары қарай сабақтасын, жолдана берсін. Үлкен рахмет. Ерекен Қорабаевтың сөзімен сазына жазылған «Жыңғылды ауыл» дейтін әннен бастайын деп отырмыз. Өйткені атамыздың Нұрлан Бекбосыновтың туған жері Жыңғылды ауылы. Қарсы алыңыздар, Нұрлан атамыздың келіні Айгүл Сафиева сахнада. Маңғыстау ауданы Жыңғылды ауылы.
шыққан қыздан ай. Рахмет. Айла басыл аяндай тұрыңыз, мына Жыңғылды деген ауылда бірнеше қазаққа белгілі тұлғалар, арғы ата-бабаларымызды күйші жыршы ларды айтпағанның өзінде қазіргі кездегі ақындар мен композиторларын бірнеше концертке топтап, бірнеше рет республикалық концерт өткізіп тоқсалмай жатырмыз. Енді сол кездерде Жыңғылды дейтін жалғыз ғана ән, Ерекен ағамыздың әнін былай тартып, былай тартып, ана жерде де айгүл орындайды, мына жерде де айгүл орындайды деп сынға қалып жүрдік. Жақында осы Жыңғылды дейтін ән шығару керек, бір әнге жалса береміз бе, қайталай береміз бе деген ұсынысымды ескеріп, Нұрқат Оразып дейтін аға міне орнына көтеріліп қояйық, қол соғып қояйық, қошемет көрсетіп қояйық. Сөзін жазды Қуантхан Ванд дейтін көкем отыр міне, Қазақстанға белгілі математика пәнінің авторы. Қуантхан ағам ән шығарды, және Көмек Ыбырайұлы тағы бір ән шығарды. Құттықтап қойсаңыздар болады. Енді жаңа екі әннің біреуі әрлеу дайын болмауына байланысты сәл кідіріп жатыр. Келесі концертте де тұсауы кесіледі. Тағы бір Жыңғылды деген ән орындап беріңіз. Бүгін тұсау кесер. Құттықтап қойсаңыздар болады. Жаңғылдым, о сәнді саған арнадым, ауылым туған жаңғылдым.
Rahmet Aygül Sapiyeva, Jıngılda oğlundan arnayı gelip otur. Rahmet aytamız. Osı bugün Jıngılasında Nurhan ağamız benim birge osı Maңғыстауда жұмыс жасаған адамын. Енесімін. Енді Нұрлыхан Өтеуілін мен 1970 жылдардан бер қарата білем. Нұрлыхан ағамыз өзен кен орнына бас энергетик болып келген кезден бастап, сол кісімен бірге жұмыс жасадым. Мен мұнайшымын. Бұл кісінің сол бас энергетикадан сол өзен кен орнында мынау бастықтың құрылыс жөніндегі орынбасары болып та жұмыс жасаған. Ол кісінің осы қалалық партия комитетінің бірінші хатшысы болған өзінде. Сол кездерде де бірге қол астында 85 жылға дейін жұмыс жасадым. Бұл кісінің енді еңбектерін айта беретін болсақ, бұл кісі бір бөлік, басқа адамдардан, басқа басшылардан бөлік адам деп айтуға болады. Қазір мысалы осы президент айтып жатыр ғой, мына әкімдер қаланы жаяу араласын деп, бұл кісі о кезде, сол кезде өзен қаласының өзін таңертең ерте тұрып алып жаяу аралағанын көргенбіз. Жаяу аралап, қай жерде не болып жатқанын, қай жерге су келмей жатыр, қай жерде мынау үйлердің астындағы подвалында жарылыс болып жатқандарын бәрін өз көзімен көріп, соны істейтін жұмыс жасағандарын біз көзімізбен көрдік. Оның бер жағында ол кісінің енді бүткіл тек қана өзен қаласы, тек қана Маңғыстауға емес, басқа болса Қазақстанның барлық мұнай өндірісіне де оның кісінің Қызылордадағы кен орнын ашуға салған үлесі, ол кісінің жасаған жұмыстары, я болмаса осы Қазақстанның мынау үлкен-үлкен кен орындары, теңіз кен орны, қарашығанақ кен орындарында жасаған жұмыстары, осыған мына инвестор тарту жөніндегі қалай жұмыстары, біз оны сол біліп көріп жақсы ағамызбенен араласып тұрдық. Бұл кісінің енді қазір айтатынымыз жатқан жері жайлы болсын. Бұл кісінің есімі мінекей қазір осы тек қана энергетикалық колледжде беріліп жатса, бұл кісінің есімі ілгері қарата барлық жерде де, тіпті Қазақстанның үлкен қалаларында атағын беруге тұратын адам деп есептеймін. Келесі кезекте біз поэзияға кезек берейін деп отырмыз. Алдарыңызға Нұрлыхан атамыздың 60 жас мерейтойына, өзінің көзі тірісінде тойланған үлкен дүбірлі мерейтойға арнау жазған ақындарды шақырайық деп отырмыз. Сахнаға ұшырған Маңғыстаудың қыранысың деген өзінің ақын ғалым атамыздың, мұнайшы атамыздың, энергетик атамыздың көзі тірісінде алдында өлеңін оқып берген автор чакрайын. Математик, ғалым, ұстаз Қонхан Ван сахнада. Сөз бергеніңе рахмет. Менің сөйлейін деп тұрған бір себебім, осы өлеңді оқуға дұрыс оқи алмай қалдым Алматыға барғанда. Алматыға Қыдыр Бақыт екеуміз баратын болып, нағыз жүретін уақытта мен Қыдыр Бақыт сөйлейді ғой деп, соның қасында келіп барам ғой ауылдасы есебінде жаңағы Нұр екеуміз деп барғанымда, Қыдыр Бақыт нағыз жүретін уақытта бір екі күн қалғанда жүрмейтін болып қалды. Сосын сол жерде Күзембай дейтін Үйсінбаев марқұм сол аудандық білім бөлімінің басшысы ана жаққа барғанда кілең ағай мен сығай саған сөз бермей қалуы мүмкін, сондықтан бір ең болмағанда бір ән айтып беретін болсаң да, әйтеуір сен қалайда Жыңғылдыдағы кімнің Нұр екеуміздің туған жерінен келіп тұрған адамсың, сен міндетті түрде сөйлеуің керек қалай да сөйтіп. Содан кейін анжаққа барғаннан кейін сол айтқандай маған сөз бермейді, сөз сізге берілмейді, кілең министрлері бар, анау бар. Сосын ең болмағанда ән айтып берейін дедім, сосын бір домбыра тауып алып соған қосылып бір жаңа өлеңді айтып бергенмін. Соныңды оқып берейін. Жасыңнан тағдыр саған салды жүгін, сезіндің жоқтықпенен бардың құнын, көтердің қиындықты мойымадың, талабың жігеріңмен алдың білім, еңбекке белді бұғып араластың, пайдасын көздемедің дара бастың, қай жерде ел мүддесі керек етсе тартынбай солай қарай қадам бастың, таныдым, басшы болдың, шаршамадың, молайту ел байлығын аңсағаның,
Ağızdım mınayışı olup karaltındı, oyladım deputat doğup barışağımın. Oşırgan Mankıstaudun kıranısın, samğauğa büyük gerek kıran üçün, Kazirge kizmette de dapsıtı bol, oruldun emes yeldin ulanısın. Nuröken Kadirmende ağıldasın, mereylü kuttu bolsın, alpış jasın. Mankıstau kalkı selam aytıp jatır, jırakta jürsün geldin jadındasın. Bugünkü büyüğünden alasarma, egemen el kirpişin kalas ağa, Erwağı Beket ata koldap jürsün, otbası aman bolsın balaşağa. Kon bolsın, kuttu bolsın koylar. Келесі шығарма өркендеттің өзенді деп аталады. Оқитын автор Үміт Жәлеке. Бұл қарнаған өлең. Халқы сүйген хатшы боп өркендетті өзенді, өткерді өзен сол жылдар, басынан алтын кезеңді, көше бойы көк желек, алаңдар нұрға безенді, сән сәулеті келісті, салдырып сарай сырлады, бой түзеді жаң өзен, арудайын қырдағы. Мұнайдың тасып теңізі 16 миллион қаралтын қазынаға құйылды. Өзеннің мұнай рекорды көппен көрген ұлы тойымаңдайына бұйырды. Еңбегі сіңді еліне, тер төкті туған жеріне, адал іспен өрледі абыройдың төріне. Пейіштен нұрын шалқысын, қал жайына қарасып, халықтың алдың алғысын, нар қазақтың бірісің, тарихта қалды ірісің, халқың аман тұрғанда нұраға мәңгі тіресің. Рахмет. Енді келесі тыңдайтындарыңыз 60 жастағы ағаға арнау деп аталады. Авторы Қазақтың мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақтың қанатты ақыны Темірхан Медетбеков екен. Енді ол кісіге біз Ақтауға келуге мүмкіндік жасай алмадық, бірақ сәлемімізді жеткіземіз. Ал оны домбыраға салып, халықтың мақамдары мен Адайдың жетіқайықтың саздарымен орындап беру үшін біз тағы да білім саласынан көмек сұрадық. Өйткені алдарыңызға шығайын деп отырған ұстаз көрмеген, тек нота танымайтын, тек қана өзінің ынта-шынтасымен, ниетімен, ықыласымен домбыра үйреніп алған Мақсат Қошқарбаев деген жігіт Сайын ауылындағы, Ақшұқыр ауылындағы мектеп лицейінде қарапайым ұстаз қаламқас Қалиқызына осы жерде рахмет айтып қоямыз және жаршыны ортаға шақырамыз. Қашаннан жаратты тағдырыңды қатал қылып, таңдарың бұдан бұлай атар күліп, қазақтың бір баласы сендей болар, нарғасқау арқар мүйіз атан жілігі. Қазақтың бір жігіті сендей болар, нарғасқау арқар мүйіз атан жілігі. Білемін жұртығардай айбатыңыз, ешкімге жоқ қой сіздің ғайбатыңыз. Жарығы сөнбесінші жаныңыздың, қайтпасың қара нардай қайратыңыз. Жарығы сөнбесін жау жаныңыздың, қайтпасың қара нардай қайратыңыз. Мақсат Қошқарбаев деген азамат.